Таспагет кент әкімдігі және белсенді жастардың бірлесе ұйымдастыруымен кент әкімдігінің ауыспалы кубогы үшін шағын футболдан қалалық турнир өтті. Дәстүрлі доп додасы биыл 5-ші мәрте жалауын көтерді. Тартысты әрі қызықты жарысқа 8 команда қатысты. Олар 2 топқа бөлініп, плей-офф кезегін сарапқа салды. А тобында сынға түскен нөмірі 227-ші орта мектеп ұжымының аяқ топшылары алдымен Қожамберді командасымен кездесіп, 3-3 есебімен тең түсті. Екінші ойында Зулфикар командасын 5-0 есебімен жеңді. Алатоп аламан өткізудегі басты мақсат жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыра отырып, ауызбіршілікті нығайту. Біз әуелгіде осы кентіміздің жастарының арасында бос жүзген жастарының арасында ұйымдастырғанбыз. Достықты нығайту үшін қалалық деңгейде ұйымдастырдық. Қазір енді осы ойынның жалғасып келе жатқанына 5 жыл уақыт болып отыр. Жылда ойнайтын оқушылар көп болатын. Биыл енді мұғалімдер және әскери азаматтар да бүгінгі біздің ойынымыздан өнер көрсетіп жатыр, және де жеке кәсіпкерлер және сондай-ақ еңбеккер өз-өздерін асырап, өз-өздерін бағып жүрген жастар да бұл шаршы алаңнан бүгінгі ойынын көрсетіп жатыр өз-өздерін. Б тобында да ойындар тартысқа толы өтті. Жарыс фавориттерінің бірі болып саналған нөмірі 11-ші мектеп лицей командасына теңгелер ешкім болмады. Алдымен әлім футболшыларын онда бір есебімен жеңсе, Мечта командасын 7-3 есебімен тізе бүктірді. Жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Алғашқы ойынды жеңіспен бастадық. Одан кейін екінші ойын Мечта командасымен болды. Ол кезде де жеңіске жеттік. Жарыс нәтижесі бойынша үздік ойын өрнегі нөмірі 11-ші мектеп лицей құрама командасы көрсетіп, кент әкімдігінің ауыспалы кубогын иеленді. Сондай-ақ бірқатар ойыншы үздік шабуылшы, үздік ойыншы, үздік қақпашы номинациялармен марапатталып, естелік сыйлықтар табысталды. Дәулет Сағит, Шыңғыс Абаев, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.